Сәлеметсіздер ме? Бүгін мен сіздермен бірге дәмді, пайдалы сорпа жасаймын. Ең бірінші картоплымызды турап аламыз. Одан кейін сәбізімізді жақсылап турап аламыз. Содан кейін пиязымызды күштен өткіземіз. Қазанымызға суды құйып, қайнатып аламыз. Содан кейін татымына қарай тұз саламыз. Күштен өткізілген жуамызға тартылған тұздалған етімізді салып аламыз. Егер де сіздерде тұздалмаған ет болса, татымына қарай тұз, бұрыш салып алыңыздар.
Етімізді араластырып болған соң дөңгелек қылып аламыз. Қайнаған суымызға етімізді саламыз. Қайнағаннан кейін көбігін аламыз. Сопамызға күріш, сәбіз, картопымызды саламыз. Міне 25-30 минутта дайын болатын дәмді сорпамыз пісті. Осы видеома лайк басып, каналыма тіркеліп кетіңіздер. Астарыңыз дәмді болсын.